Сәлем достар, менің есімім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімі. Бүгін біз сіздермен ароматты көмірсутектерді бастаймыз, оның ішінде бензолмен тоқталамыз. Сонымен, ароматты көмірсутектер олар циклді қосылыстарға жатады. Циклді көмірсутектер, оның ішінде ароматты. Ароматты деп атаған себебі бұлардың алғашқы өкілдерінің көбісінің иісі жағымсыз иісі болады. Сондықтан бұларды атаған. Оның ішінде біз бүгін бензолды қарастырамыз. Бензолдың молекулалық формуласы С6H6 болса, жалпы ароматтық көмірсутектердің формуласы CnH2n-6. Яғни бұл жерде біз егерде қаныққан және басқа да қанықпаған көмірсутектермен салыстыратын болсақ, олардың сутек саны әлдеқайда көп. Ароматты көмірсутектерде сутек саны аз. Бұған себеп болатын қазір құрылысқа тоқталамыз. Енді бензолды біз алдында айттық, ацетиленді тримерлеу арқылы алдық. Енді оны көрсететін болсақ реакциясын. Мынау бізде ацетилен, 3 ацетилен молекуласынан температура және катализатор берген кезде бізде бензол пайда болады. Яғни, осы көміртектің құрылысын сақтап қалсақ, 6 көміртек болады бензолда. Олар айтып өткендей циклді қосылысқа жатады, яғни тұйықталған цикл түседі. Әр көміртекте бізде 4 электроннан бар. 4 электрон жазып шығатын болсам, бұл жерде бізде мынау әрбір екінші көміртектің арасында сигма байланысы бар. Оларды сызып қойайын. Міне сигма байланыстар. Алайда және әрбір көміртекте бір сутек байланысқан. Байланыстарын сызатын болсақ, бізде енді қазір 6 көміртек бір-бірімен тұйықталып байланысты және бір сутектері бар. Мына жердегі байланыстың жаңа пайда болғанын бақылап отырмыз. Ол қалай пайда болды? Бұл жердегі бір пи байланысындағы электрондар мына жерден мында қарай ауысты. Әрбір көміртектен бір-бір электрондар, гибридтелмеген пи орбиталіндегі электрондар келіп, екі көміртектің арасында байланыс, бос көміртектердің арасында жаңа байланыс түзді. Ол бірақ пи емес сигма байланысқа айналды. Мында да тағы да электрондар, бір-бір электрон келіп, екі ортадағы байланысты түзуге қатысады. Сонда бізде пи орбиталіндегі гибридтелмеген электрондар жаңа байланыс түзді. Олар мына жерде түзілді, мына жерде түзілді және мына жерде түзілді. Алайда, қарап отырсаңыздар, бізде тағы бір көміртектің төртінші гибридтелмеген пи орбиталіндегі электроны қалып қойды. Бұл электрондар не істейді? Және қарайтын болсақ, басқа бізде байланысатын орын қалмады, мүмкіндік қалмады. Бұл электрондар біз байланыс түзбейді, олар делокальданып, осы циклдің ішінде айналып қозғалыста болады. Яғни мен қарапайым былайынан көрсететін болсам, бұл электрондар жүйесіз түрде қозғалыста болады, осы циклдің арасында айналып жүреді. Мен бензол молекуласының формуласын жазатын болсам, былайынан қарапайым көрсете саламын. Яғни, бұл жердегі мына 6 бұрыш бізде көміртектің арасындағы байланыстар көрсетіледі. Бұнда скелеттік формула болғандықтан сутектер көрсетілмейді және ондағы байланыстар. Ал ортадағы шеңбер, ол мына жердегі 6 делокальданған электрондардың бар екенін көрсетеді. Ескеретін болсаңыздар, бұл делокальданған электрондар бізде қос байланыс деп қарастыруға келмейді. Себебі қос байланыс болатын болса, ол екі атомның арасында нақты тұрақтану қажет. Алайда бензол
циклінің ішінде екі көміртектің арасындағы бұл электрондар нақты тұрақталмаған, яғни олар әрдайым қозғалыста болады. Скелеттік формуласы мынадай. Енді біз бензолдың қасиеттеріне, физикалық қасиетіне келетін болсақ, бұның молекулалық массасы үлкен болғандықтан 78, бензол бізде сұйықтық болып келеді, алайда бұл сұйықтық иісі бар деп айттық. Иісі бар сұйық молекула, сонымен қатар түссіз, полюссіз, себебі бұл жерде бізде барлық атомдардың электртерістіктері бірдей болғандықтан ешқандай бізде электрон бұлтының ығысуы көрінбейді. Сондықтан бұл полюссіз болады. Сонымен қатар бензол бізде өте улы қосылысқа жатады, канцероген, яғни қатерлі ісік тудырушы қосылыс. Енді бұның қолдануына келетін болсақ, қолдануы бензол бізде кеңінен қолданады, дәрі-дәрмек жасауда, бояулар жасауда, басқа да органикалық қосылыстарды синтездеуге прекурсор болып табылады. Яғни бензолдан бастап біз жарылғыш заттар жасай аламыз, полимерлер жасауға болады. Сонымен қатар бензолды тұрмыста жеңіл автокөліктердің жанар жағармайына қосады екен. Біз оны бензин деп айтамыз, яғни бензинге қосады. Бензинге қосу себебі бензиннің октан санын көтереді екен бензол. Алайда бензолды біз жаңа айтып өттік улы канцероген деп, оның концентрациясы белгілі бір мөлшерден аспау керек. Осы аспайтын бізде стандарттарды Қазақстан Республикасы мақұлдаған 2018 жылдан бастап барлық жеңіл автокөліктердегі жанар жағармай бізде Евро 4 және Евро 5 стандартына сәйкес. Ондағы бензолдың концентрациясы 1%-дан аспайды. Алайда бұл пайызды әрі қарай біз кемітіп, бензиннің құрамындағы улы заттардың мөлшерін азайтуымыз қажет. Енді бензолдардың, яғни ароматты көмірсутектердің химиялық қасиетіне келетін болсақ, біз бүгінгі тақырыпта тек қана олардың жану реакциясымен ғана танысамыз. Оттек қатысында әрине. Жанудың кезінде бізде әдеттегідей көмірсутектер жанған кезде көмір қышқыл газы және су түзіледі. Яғни бензол басқа да көмірсутектер сияқты жану процесіне қатысады. Сонымен қатар бензол реакцияға орын басу реакциялары мен қосылу реакцияларына жақсы түседі. Бұны біз басқа сабақтарда қарастырамыз. Бүгінге біз циклды, оның ішінде ароматты көмірсутектерді қарастырдық. Бензол оның ең алғашқы өкілі. Ол бізде ацетиленнен тримерленіп катализатор қатысында тұйықталған молекула түзеді екен, алты бұрышты. Бұл молекулада біз қос байланыстың жоқ екенін ескеруіміз керек. Қос байланыстың орнына бізде делокальданған 6 электрон еркін қозғалыста болады екен, 6 көміртектің айналасында. Сонымен бұл жердегі көміртек 3 электронын байланыс түзуге қатыстырғандықтан гибридизация бізде sp2 болады және бір гибридтенбеген пи орбиталь ол делокальданып орналасады. Физикалық қасиеттері ол түссіз, иісі бар улы сұйықтық. Сонымен қатар ол бензиннің октан санын көтереді екен, алайда канцерогендік қасиеті бар. Оның жану реакциясы көмірсутектерге тән, сондықтан ол жанған кезде көміршыл газын және суды бөледі. Сонымен қатар ол орын басу және қосылу реакцияларына қатысады. Бүгінге біздің айтылған тақырыбымызға тоқтайтын болсақ, осымен аяқтаймыз. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар, мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.